Ветрогинге действует. А? Ветрогинге действует. Неге действует? Құлықты ашатын қазақтың единственный методы осы ғой. Киіз, мақта советский. Шеш жануар. Ұстап тұр. Ол уже өзі қолап ұстайды қазір. Ана судың бәрі ағып кетті. Су, маңқа. Бақандағы жанып тұрғанда енді жатпайды. Қан сиді. Қан сиді. Әне, қол, қол. Қазақтың методын айтсайшы. Болды енді апарып қояйық жандар. Жоқ, келіп бе? Келіп қой көрген оны өзі. Ветроген міне деп айт. Мақта деп айт. Қазылар мақта. Ёпта. Көрдің бе? Міне, мынаны жиыра алмай тұр мына аяқ. Көрдің бе? Санды көрдің бе қалай тұр? Аха. Қатты құлаған ғой мына. 3 сағат болды ма сидыра алмай жатқанымызға? 3 сағаттан асып кетті уже. Түтін совет сразу сиді. Магазиннен бір темекі әкеліп ішіп отырмын. Винстон синий. Винстон синий?